асқынуы, парапанкреатикалық инфильтрат, некротикалық флегмоны, жалған киста, перитонит, қант диабеті, септикалық шок және тіпті панкреатикалық шокқа дейін алып баруы мүмкін. Қайырлы күн, құрметті мен көрермендерім. Бүгінгі тақырыпта жедел панкреатит ауруын талқылайық. Сіздер осы видеодан толық ақпарат ала аласыздар. Әдеттегідей анатомиясынан бастайық. Ұйқы безінің 3 бөлігі болады. Басы, денесі, құйрығы. Басы 12 елшекпен толықтай жанасып орналасқан. Денесі мен құйрығы болса, асқазанның артында орналасады. Бұл безді орысша поджелудочная железа деп атайды. Қазақшаға аударсақ, асқазан асты безі болып аударылады. Бірақ та асқазан астында емес, асқазанның артында орналасады. Ұйқы бездің өзегі бар, яғни Вирсунгов өзегі деп атайды. Бұл өзек өт өзегімен қосылып, Одди сфинктері арқылы өтіп, өт пен ұйқы бездің ферменттері араласқан күйде 12 елшекке келіп түседі. Біздің ағзамыздағы жалпы бездер екіге бөлінеді: эндокринді бездер және экзокринді бездер деп. Эндокринді бездер дегеніміз шығарған сөлін тікелей қанға шығарады. Ұйқы безі инсулинді қанға шығарады, бүйрек үсті безі, қалқанша безі. Ал экзокринді бездер дегеніміз шығарған сөлін сыртқа шығарады. Сілекей безі, ұйқы безі деген сияқты. Ұйқы без аралас безге жатады. Экзокринді қызметі де, эндокринді қызметі де атқарады. Экзокринді қызметі жайлы толықтай айта кетсек, ұйқы безінде күніне 1,5-3 литрге дейін фермент бөлінеді. Сілтілі орта pH 8,4-8,8. Яғни алдыңғы сабақта айтқандағыдай, 12 елшектің жоғары жағында дуоденит немесе жара ауруы кездеседі. Ал Одди сфинктерінен төмен қарай дуоденит немесе жара болмайды. Ұйқы безін біздің ағзамызда барлық ас қорытуға қатысатын ферменттерді шығаратын үлкен завод немесе фабрикаға теңесек болады. Ас қорытуға керекті қандай мүмкін болған барлық ферменттер шығарылады. Мысалы, көмірсуды қорытуға амилаза фермент түзіледі. Ол крахмал мен глюкогенді дисахарид пен моносахаридке дейін ыдыраталады. Майларды ыдырату үшін липаза, фосфолипаза, карбоксиэстераза ферменттері түзіледі. Және белокты ыдырату үшін трипсин, химотрипсин, химотриполастаза, карбоксипептидаза ферменттері түзіледі. Ал эндокринді қызметі ұйқы безінде лангерган саралшықтары болады. Ал лангерган саралшықтарында альфа, бета, Д, Ф деген жасушалар болады. Альфа жасушасында глюкагон гормоны өндіріледі. Глюкагон бауырда жиналған гликогенді ыдыратып, қанда глюкоза деңгейін көтереді. Яғни біздің қанымызда глюкоза төмендеген жағдайда осы қызмет іске асады. Бета жасушасында инсулин бөлінеді. Инсулин қандағы глюкоза деңгейін төмендетеді. Біз тәтті жеген уақытта ағзамызда глюкоза деңгейі көтеріледі. Біздің денеміздегі барлық ағзамыз энергия қуатын алу үшін глюкозаны талап етеді. Ал инсулин болса, глюкозаның ағзадағы тіндерге кіретін кілті деп айтсақ та болады. Осылайша біздің ағзамыздағы глюкоза тіндерге өтіп, глюкозамыз энергияға жұмсалады. Ал артық глюкоза гликогенге айналып, бауырда жиналады. Және Д жасушасында соматостатин бөлінеді. Соматостатин глюкагон мен инсулиннің түзілуін реттейді. Қай гормон керек кезде сол гормонды активтейді. Ф жасушасы судың түзілуін реттейді. Судың көмегімен бізде түзілген ферменттер 12 елшекке өтеді. Жедел панкреатитке қатысты ұйқы безінің ерекшеліктерін айтайық. Бауырда түзілген сөл жиналатын өт қапшығы болады. Ал ұйқы безінде ондай қапшық жоқ. Ал асқазанда қоймалжың шырыш өндіріледі. Қоймалжың шырыш асқазан сыртқы бетін қаптайды. Зиянды факторлардан және тос қышқылынан қорғайды. Ал ұйқы безінде ондай қапшық та жоқ және қорғайтын шырыш та өндірілмейді. Ұйқы бездің тағы бір ерекшелігі, біздің ұйықтағанымызға, тамақ ішпегенімізге байланыссыз таңғы 9-да іске қосылады. Ал асқазан болса таңғы 7-ден бастап жұмыс жасайды. Бұл дегеніміз біз таңғы асымызды сағат 7-де ішуіміз керек. Егер осы уақытта ішсек, біздің асқазанымызда жиналған тос қышқылы ас қорытуға жұмсалады. Және ол 1,5-2 сағаттан кейін 12 елшекке түседі да, ұйқы безіне жиналған ферменттер 12 елшекке өтіп, қызметіне жұмсалады. Анатомиясын, физиологиясы түсінікті болса, этиологиясына көшейік. Этиология дегеніміз аурудың қайдан және қалай пайда болғаны. Бірінші себеп алкогольді алиментарлы панкреатит.
55% жағдайда осы себептен болады. Алиментарлы дегеніміз дұрыс тамақтанбағаннан болатын панкреатит. Ұйқы безімізді екі жағдайда қатты қинайды екенбіз. Бірінші жағдай тамақ бермей қинаймыз, екінші жағдай шектен тыс көп тамақ беріп қинаймыз. Бірінші жағдайға мысал келтірейік. Таңертең тұрдық, таңғы ас ішуге уақытымыз жоқ. Жұмысқа асығыс кеттік, жұмыста тамақ ішуге тағы мүмкіншілік болмайды. Алғашқы тамағымызды түскі уақытта іштік. Түске дейін ұйқы безінде түзілген ферменттер өз-өзіне үлкен зиянын тигізеді. Ал егер таңертең ішетін болсақ, фермент жеткілікті мөлшерде болады, қарсы көрсеткіш болмаса, майлы тамақ, тәтті тамақ жесек те қиналмай қорытып жіберуге шамасы жетеді. Ал енді екінші жағдайға мысал келтірсек, біз қазақтар кешкі уақытта ұйқы безімізге демалыс берудің орнына жақсылап ет асып, етті тойып тұрып жеп аламыз да, артынан жақсылап тұрып шай ішеміз. Бұл кезде ұйқы безіне өте ауыр күш түседі, өте қатты қиналады. Алкогольді ұйқы без біздің ағзамызға түскен у деп санайды. Оны бейтараптау үшін барлық күшін жұмсайды, өте қатты қиналады. Егер бейтараптамаса, біз уланып қаламыз. Келесі себеп жедел билиарлы панкреатит. Билиарлы дегеніміз өт жолына байланысты болатын панкреатит. Бұған жатады өт рефлюксі, дивертикул, апистархоз. Өт рефлюксі көбінесе өт қапшығында тас болған жағдайда кездеседі. Дивертикул дегеніміз өт өзегінің қабырғасының ауруы, яғни қабырғасы бір жерде томпайып шығып тұрады. Бұл өт жолын бұзады. Апистархоз ол паразитті ауру. Келесі себебі жедел травмалық панкреатит. Бұл 2-4% жағдайда кездеседі. Және басқа да себептерден болатын панкреатит. Оған аутоиммунды процестер, қан тамыр жеткіліксіздігі, васкулит, дәрілік заттар, инфекциялық аурулар және аллергия жатады. Жедел панкреатит ауруының белгілері. Ауру сезімі болады, жеңілдік алып келмейтін құсу болады және іш кебу болады. Ауру сезімі кешкі уақытта кенеттен пайда болады және өте қарқынды, тоқтаусыз. Қарқындылығы соншалықты науқастар есінен тануы мүмкін. Ауру сезімі қабырғаның астын бойлай артқы омыртқаға беруі мүмкін. Немесе омыртқа тұсы ауруы мүмкін, кеуде ауруы мүмкін, сол жақ иыққа берілуі мүмкін. Және көпшілігінде кездесетін белгі іште белдікпен қатты тартып тұрған сияқты ауру сезімі болуы мүмкін. Және іштің оң жағынан немесе ортасынан сол жағынан ауруы мүмкін. Немесе ішті толық қамтып бүкіл іш ауруы мүмкін. Ұйқы безінің зақымдалған аймағына байланысты, мысалы басы зақымдалса, жедел холецистит ауруының белгілерін беруі мүмкін. Денесі зақымдалса, асқазан ауруының белгілерін беруі мүмкін. Құйрығы зақымдалса, жүрек ауруы немесе бүйрек ауруының белгілерін беруі мүмкін. Және дене қызуы 38 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Бетте, аяқ қолда цианоз болуы мүмкін. Егер де сіздер осы белгіні байқасаңыздар, бірден ауруханаға бару керек. Себебі бұл ауру үйде емдейтін ауру емес. Емі жайлы қысқаша тоқтала кетейін. Медикаментозды емес емінде барлықтарыңыз естіген боларсыздар, холод, голод, ипокой деген бар. Яғни ауырған тұсқа ішімізге салафанға мұз салып 10 минутқа дейін ішке басамыз. Содан соң 2-3 күнге дейін ашығу керек және тыныштық жағдайда жату керек. Себебі әрбір біздің қимылымыз ұйқы безін тітіркендіріп қоздырады. Ал медикаментозды емінде бірінші ауру сезімін басамыз, ұйқы безінің ферменттерінің активтілігін төмендететін препараттар береміз, асқазан тұз қышқылын өндіруін бәсеңдететін препараттар береміз, немесе зондпен асқазан тазалаймыз. Белгілі ерітінділермен қан тамыршылық инфузия жасап, қанымызды токсиндерден тазалаймыз. Және асқынудың алдын алу үшін антибиотик береміз. Асқынуы парапанкреатикалық инфильтрат, некротикалық флегмоны, жалған киста, перитонит, қант диабеті, септикалық шок және тіпті панкреатикалық шокқа дейін алып баруы мүмкін. Егер де менің видеом сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, мен каналыма тіркеліңіздер. Қош сау болыңыздар. Келесі кездескенше.